так вроде камера қосылып тұр так, так алейкум барлықтарыңызға мені естіп тұрғандар бар ма чатқа жазсаңыздар Мен қарап отыратындай естіп тұрмын ба көрініп тұрмын ба жалпы качество қалай если что сіздер ютубта шетінде настройканы басып ә, качество видеоны өзгерте аласыздар жеті жүз қойып қойсаңыздар өте жақсы болады так все если тұр все жақсы онда қазір бастаймыз бізде қанша адам отыр қазір мен че көріп тұрған жоқпын Так, дау шок, если мид дида. Вроде брюлер, если трудит, брюлер, если мид трудит. Ну, конечно, Сергей дал сначала Алло, из Сурма? Так, все хорошо, хорошо. қазіргі таңда курс жайлы мен қазір курсты басынан бастап қайтадан жасап жатырмын уже бүгін енгізіп жатырмын қайтадан себебі алматыда және шымкентте өткен оффлайн курстардың арқасында қалай дұрыс түсіндіру керек екенін мен ұқтым өзім үшін и сондықтан курсты басынан бастап жасайтыноып шештім Ақшаны да, да естііп тұр керемет все онда ә, так естілмейді так фарида может сіздерде дауысын қосып қою керек себебі көп адамдар уже естіп отыр естілмейді естіледі, естіледі а скорее всего сіздерде мүмкін үм, интернет скорость қазір енді енді тұрақталып жатыр сондықтан біраз уақыттан кейін сізде дауыс пайда болады звук өте төмен я могу вот мысалы үшін былай жақынырақ отырғанға так жай шығып жатыр окей қазір бір минут онда енді қалай нормально ма все жақсы если что там наушник киіп алыңыздар или дауысын шығарып қойыңыздар телефонда так все окей хорошо рахмет онда біз бастаймыз ассалаумағалейкум барлықтарыңызға тағы да бір сәлем жолдаймын сіздерге уақыттарыңызды бөліп осы вебинарды қарап отырғаныңызға өте үлкен рахмет так все кеттік біз онда бастаймыз бүгінгі біздің тақырып жалпы трейдинг саласы жайлы болады кейбір адамдар араларыңызда уже бұл тақырыпты біледі кейбіреулер білмейді бірақ сонда да мен дұрыстап түсіндіріп кетуге осы вебинарда тырысамын итак ә, біз жалпы білеміз иә трейдинг деген бар және инвестиция деген бар маған инстаграмға көбісі жазады трейдинг пен криптовалютаның айырмашылығы қандай деп ә, сондықтан мен қазір түсіндіріп өтемін негізінде трейдинг ол былай айтқанда сауда бізде рыноктың яғни yani базардың түр түрі бар вот акциялар форекс крипта және бинома ну бинома бинома форекс екеуі почти бір нәрсе былай айтайық трейдинг ол сауда акция ол мысалы үшін ә, фрукты сататын базар форекс ол мысалы үшін көлік сататын базар крипта ол мысалы үшін ә, мал базары то есть әр түрлі базарлар бар бірақ барлық жерде сауда бірдей жүреді и так кеттік ә, бізде дәл қазір мен ашып отырған сайт трейдинг видео аталады бұл сайт тек қана анализ жасауға арналған сайт яғни бұл былайша айтқанда трейдерлардың социальный сеті өйткені себебі ә, оң жақта бізде новости бар біз жаңалықтарды бақылай аламыз осылай одан кейін бізде чат бар мұнда әртүрлі трейдерлар өздерінің идеяларын айтады ақылдасады бір бірімен былай сіздердің уже жаңадан сізге енетін енгізілетін социальный сеть Егер де біз қазір осы тұрған биткоинді басатын болсақ біз міне көріп тұрмыз бізде міне акциялар бар apple tesla Nvidia кете береді форекс дейтін ол мемлекеттік валютный паралар бинома сіздерде қолдансаңыздар уже білесіздер евро юзды, там теңге доллар ары қарай кете береді иә японский йен то есть әр мемлекеттің бір біріне қарым қатынасы солардың валюталарының қарым қатынасы и кеттік бізде криптовалюталар осы үшеуінің айырмашылығы именно трейдингта тех анализда жоқ тек қана фундаментальный анализда бар а, оны айтпас бұрын давайте сіздерге осы тұрған үшеуінің биномадан айырмашылығы қандай биномада сіздер уже білесіздер иә сделканы қалай ашуп қалай жабу керек биномада біз ә, уақыт қоямыз белгілі бір уақыт допустим евро USD 15 минут жоғары немесе төмен яғни біздің сделкамыз ровно 15 минуттан соң жабылады биржаларда олай емес биржада біз қазір айтып өтмым сіздерге белгілі бір анализ жасадық биткоинға мысалы үшін и трейдерлар не істейді сделкаға кіреді кез келген кез келген брокермен жұмыс жасайсыздар кез келген биржада барлық жерде график бірдей если что әр биржаның графигі әртүрлі болмайды барлық жерде график бірдей енді кеттік мысалы үшін осы тұрған жерден біз анализ жасап Ә, сатып алуға яғни жоғары деп сделкаға кіретін болсақ неғұрлым алысқа кетеді соғұрлым біздің табысымыз көбірек болады биржада сауда именно осылай жүреді акция болсын форекс болсын криптовалюта болсын үшеуінде бірдей және тура солай неғұрлым керісінше кетіп қалады соғұрлым біздің ұтылысымызда көбейеді енді инвестиция мен трейдингтің айырмашылығы қандай егер де дәл қазір мына тұрған бағада 19.744 дейтін бағада мен қазір биткоин сатып алсам мысал үшін 100 000 теңгеге и биткоиннің бағасы қазір өседі мысал үшін так давайте бір күн таймфрейм ашып биткоиннің бағасы егер мен сатып алған күннен бастап 10 пайызға өссе олай то менің табысым 10 пайыз яғни 100 000 теңгенің үстінен мен 10 000 теңге табамын бұл инвестиция ал трейдингта керісінше керісінше дегенде трейдингте -та табыс көбірек болады Трейдингта біз бағасы құлағаннан да бағасы өскеннен де ақша таба аламыз ол қалай жұмыс істейді трейдингта кредитный плечо дейтін понятия бар біз яғни yani, брокерден ақша алып соның ақшасының арқасында көбірек табысқа жете аламыз енді былай елестетейік жүз мың теңге мен қазір жүз мың теңгеге мен қазір сделкаға кіремін плечо 5x. 100 мыңды 5-ке көбейтсек, бізде 500 мың. Яғни саудаға 500 мың қатысады. Так, есе жатырма бір қарап қойын. Қалай есі жатсыздар ма, түсін жатсыздар ма, не жатқанымды бір чатқа бірден ке жас қойсаңыздар. Мен біле отырадым дейін. Так, ладно продолжим итак жүз мың теңгеге осы тұрған жерде мен қазір сделкаға кірдім кредитный плечо bx яғни сделкаға бес жүз мың теңге қатысып жатыр яғни менің табысым ары қарата бес жүз мың теңгенің болады и так тура сол жағдай биткоин он пайызға өсіп кетті мен жүз мың теңгенің он пайызын емес мен бес жүз мың теңгенің он пайызын табамын яғни менің табысым осы жерде уже елу мың теңге яғни инвестицияда мен он процент бағасы өскеннен он мың теңге тапқан болсам трейдингтің арқасында мен уже елу мың теңге табамын яғни менің табысым бес есе көбірек брокердің ақшасын өзіне қайтармаймыз ол жайлы болашақта тағы да түсіндіріп жатамын толық жалпы сіздерге түсінік болсын деп айтып жатырмын трейдинг пен инвестицияның айырмашылығы негізінде осында трейдингта бағасы өссе де құласа да табыс табамыз және кредитный плечоның арқасында біз көбірек табыс табамыз так осылай енді мен бағана айтып өткен болатынмын қазір жазып қояйын сіздерге бізде бар фонда ментальный анализ және тех анализ осындай екі анализдің түрі бар бұл не үшін айтып жатырмын бағана ғана сіздерге мен уже көрсетіп өттім бізде форекс бар акциялар бар және криптовалюталар бар осылардың айырмашылықтары қандай фундаментальный анализ оларда әртүрлі мына фундаментальный анализ әртүрлі ал тех анализ барлық жерде бірдей Тех анализ дегеніміз уже көбілеріңіз білесіздер ол бізде ә, тех анализ фигуралары флажок мысалы үшін импульс коррекция бізде импульс мына тұрған жерде бізде бір уровень бар мында бір уровень бар яғни бұның барлығы бізде тех анализ, индикаторлар түрлі түрлі мысалы мен қазір осы екі индикаторды қосып қояйын мына тұрған индикаторларды қолданып акция болсын форекс болсын криптовалюта болсын барлық жерде бірдей анализ жасалынады яғни осы тұрған құралдар бізге бағаның өсетіне немесе құлайтынына болжам бере алады точнее болжам жасауға көмектеседі енді фундаментальный анализ бірақ барлық жерде әртүрлі фундаментальный анализ дегеніміз жалпы нене давайте мысалы үшін қазір біз apple компаниясының акциясына ашайық көз алдарыңызда мына тұрған бізде apple осылай жазылады те а если что осылай қарай аласыздар apple бізде iPhone Mac ә, ә, сағат шығаратын былай компания то есть бренд телефон шығарудан ол қазіргі таңда бірінші орында иә yeah, бізде оның конкуренттерінің арасында тек қана samsung бар и біраз біраз конкурент болып жүрген бізде Huawei. а так номер один бізде постоянно apple давайте фундаментальный анализ соған жүргізейік біз apple әр жылдың ә, сентябрь айларында жаңадан продукция шығаратынын білеміз apple компанияны ә, жылдық капитализациясы 1 миллиард доллардан асады сша мемлекеті оны постоянно қолдайды и тағы не білесіздер өздеріңіз ә, қазір чатқа жазсаңыздар Apple жайлы жалпы не білесіздер компаниясы жайлы Так, а, чат өшіп тұр екен кешірім өтем. қазір чатты қосамыз біз уже бірге талқылайтын боламыз итак apple компаниясынан қазір қарайтын болсақ біз көріп тұрмыз 2012 жылы мысалы үшін бізде apple компанияның акциялары 43 үш құлады ойлаңыздаршы сіздер 2012-де apple компаниясының акцияларын сатып алдыңыздар бірақ оның бағасы 43 үш процентке құлап қалды неге 2012-де apple компаниясының продукциясы ә, жаман болды 2012 жылы iPhone 5 шыққан болатын оның алдында iPhone 4, iPhone 3 үштердің барлығы бірдей бірақ iPhone 5 уже что то новое яғни оның зарядкасы басқандай ә, түрі басқандай дизайны басқандай то есть адамдар уже қорықты мынау apple компания все уже болды хана как раз сол кездері екі мың жылы басқа компаниялар мықты мықты телефондар шығарып жатқан windows fon нокианың телефондары болған естеріңіз болса адамдар яғни iPhone беске сенбеді акцияларын сата бастады и бізде apple компаниясы акциясы құлады бірақ осы 2012-ден 2013-ке дейін, кстати, на көк линиялар арасы каждыйна арасы бір жыл ровно. Енді 2012-ден 2013-ке дейін iPhone 5 өзінің мықты екенін дәлелдеді. То есть халықтар көрді, біреулер сатып алды, қолданды, обзор жасады. То есть iPhone 5 ол реально инновационный товар екенін түсінді де. Келесі жылы iPhone 5S шыққанда уже бізде акцияның бағалары өсе бастайды. Қараңыздар, уже пайызға өсті. Ә, бір жылдың ішінде елу алты бұл өте жақсы то есть apple компаниясының жаңадан шығарып жатқан продукцияларына адамдарда сенім арта бастады инвесторлар тем более мәз болды одан кейін бізде iPhone 6 шықты iPhone 6-дан кейін iPhone 6s шықты егер де сіз алдыңғы жылы iPhone 6 алсаңыз келесі жылы iphone 6s шықса ол сізді оны сатып алуға қызықтырмайды өйткені олардың түрлері бірдей особо ешқандай разница жоқ сондықтан ол компанияның ә, iPhone шестой есті көп адамдар сатып алған жоқ сондықтан оның ә, акцияларының бағасы 25 бес процентке құлады қазіргі біз айтып жатқан нәрсенің барлығы бұл фундаментальный анализ бұл анализ емес бұл фундаментальный анализ енді потом iPhone жеті шығады ол уже что то новое одан кейін келесі жылы бізде он жетінші жылы бізде шығады iPhone сегіз и iPhone x тағы да инновация тағы да новый прорыв тағы да өседік қараңыздар мына жылы бізде 43 үш процентке құлады мына жылы елуге өсті мына жылы жиырмаға өсті жиырмаға құлады то есть мына жақтан бастап осы жерге дейін біздің табысымыз қанша болатын еді apple компаниясын сатып алсақ біздің табысымыз 328% жүз процент болатын еді 328 жүз процент дегеніміз ол үш есе мың долларға сатып алдық па компанияның акцияларын бізде қазір уже үш мың доллар болатын еді үстінен осылай бірақ қараңыздар енді бір қызығы iPhone уже 18 сегізінші жылы бізде құлай бастады себебі iPhone X шығып қойды келесі жылғы шыққан XS пен XR р ешкімге негізінде қызық болмады адамдар сенбеді бірақ енді жылдың басында бізде iPhone XS шықты жылдың аяғында ортасында iPhone XR шықты, қайтадан компанияның акциялары 54%-ке көбейген. Уже XS 11-12, өткен 11-де новый телефон, оның акциялары сол жылы 160%-ке өсіп кетті. Ойдаңыздаш, 160% бір жылда. Келесі бізде 12 жай-жай болды, как қақраз осы замандарда бізде пандемия басталды, кризис болды, соның барлығын кесірінен компанияның акциялары қатты өсі алмады и онште бізде қазір средний яғни орташа не өскен жоқ не құлаған жоқ былай айтқанда себебі қазір көріпсіздер соғыс болып жатыр пандемия деген тағы экономика бұзылды енді қалай ойлайсыңдар келе осы жылы бізде iPhone 14 шығады жаңадан продукциялар шығады көбірек и осы жылы либо бізде тағы да елу пайызға өседі либо елу пайызға біз құлаймыз осындай қазір бізде анализ енді трейдерлар осы жерде қандай ақша таба алады трейдерлар акцияны олар сатып алмайды олар сделкаға кредитный плечомен кіреді мысал үшін бізде қазір iPhone 11 шыққан күні қазір мынау бізде iPhone 11 болсында болсын мына тұрған жер мынау бұл iphone 11. 2019 бен екі арасы инвесторлар жай ғана акциясын сатып алған адамдар бізде жүз алпыс алты пайыз табыс тапты Трейдерлер кредитное плечо 3x-пен жоғары деп сделкаға кірді жылдың басында и сол сделканы жылдың аяғында бірақ жапты я сделканы бір жылдың ішінде ұстауға болады жаппай то есть жаңағы жүз алпыс процент ол үшке көбейтіледі жүз алпысты үшке көбейтсе қанша бізде че математика мен не ойүшін жүз алпыс үш бізде төрт процент то есть трейдерлер осы жылы төрт процент табыс жасады трейдинг пен инвестицияның айырмашылығы негізінде осындай ол біз қазір компанияларға ә, анализ жасаудамыз де мен қазір apple емес ә, допустим teslaға жасайық акция деген жерде teslaға кіріп teslaны көрсек қазір бізде tesla көбінесе олар обещаниеның арқасында өте көп ә, неме тапты қалай айтса болады акциялардың бағасы өсті просто обещать еткен көп нәрсені былай болады бізде осындай болады деп мақтап мақтап и в итоге ұм, на обещаниях олардың акциялары жақсы көтерілді қазіргі таңда қарап тұрғаныңыздай бізде акцияның бағалары құлап жатыр ақырын ақырын уже минус отыз неге құлап жатыр біріншіден қазір бүкіл әлемде кризис барлық жерде кризис болып жатыр даже америкада кризис европада кризис тем бізде тоже кризис кризис кезінде көптеген компаниялардың криптовалюталардың бағалары құлайды адамдар содан қашып жүрген кезде мықты инвесторлар олар керісінше арзан бағамен сатып ала бастайды всегда солай богатые богатеют бедные беднеют деген фраза осыдан шыққан болатын потому что бай адамдар бағасы өсіп жатса алады а точнее бай адамдар бағасы құлап жатса алады ал кедей адамдар ойбай бағасы өсіп жатыр одан сайын тағы да өседі деп жүгіретін болады естеріңізде болса биткоин бізде алпыс бес мың доллар тұрған кезде көптеген адамдар уже биткоинға ақша сала бастады тогда когда уже инвесторлар сата бастаған кезде вот ә, қазір біз фундаментальный анализ акцияларға жасадық давайте енді біз фундаментальный анализ форексқа жасайық форекс дегеніміз ол ә, мемлекеттік валютный паралар қарайтын болсақ қазір бізде евро USD, яғни евро доллар парасы сіздер уже білетін шығарсыздар евро постоянно доллардан қымбат всегда доллардан қымбат жүретін бізде мың қанша 85-ші жылдан бастап евро постоянно өсіп отырған яғни евроның құны доллардан да мықтырақ болған бірақ қарап тұрсаңыздар именно соңғы жылдары именно біздің жылдары біздің заманда евроның бағасы 20 процентке құлап қалды то есть евро қазір 0.99 доллар, доллар тұрады ойлаңыздаршы евро бір центке уже арзан болып қалды доллардан неге себебі бізде қазір россиямен соғыс болып жатыр ә, украинада көптеген мемлекеттер Россия санкция сала бастады и әсіресе европа и путин не істеді путин айтты короче былай тема ә, сендер менен газды осыдан бастап евроға ала алмайсыңдар алсыңдар либо рубльға аласыңдар либо долларға то есть россия өзінің газын ә, евроға сатпай қойды сіздер білесіздер валютаның бағасы көтеріледі егерді оған спрос болса ал де бәрі сата басаса, бағасы құлайды крупный корпорацияларға крупный компанияларға газбен жұмыс істейтін оларға уже евро керек жоқ потому что евромен уже ештеңке сатып ала алмайды олар не істейді конечно евроларын сатып доллар ала бастайды соның сатқанның кесірінен россиядағы путин бір жылдың ішінде евроның бағасын құлатып жіберді ойлаңыздаршы бір адам ә, мемлекеттік әлемдік экономикаға әсерін тигізе алады тура солай криптовалюталарда биткоин сіздер білесіздер то что ол бізде бірінші шыққан криптовалюта биткоиннің создавать еткен яғни биткоиннің авторы жоқ оны кім ойлап шығарған не үшін ойлап шығарған белгісіз сондықтан биткоинға көптеген адамдар сенеді потому что биткоиннің начальствосы яғни бастығы жоқ яғни сіздердің ақшаларыңызды ешкім тиісе даже өздері сондықтан осындай оның уверенность бар давайте дәл қазір біз фундаментальный анализ жүргізейік ә, доккоинға доккоин деген бізде бұл да тоже криптовалюта неге бұл криптовалюта қазір көрейік неге бұл криптовалюта бізде өте мықты өсті 2020 жылдан бастап екі мың жиырма бірінші жылға дейін он бес мың өсіп кеткен ойлаңыздаршы он бес процент это мың жарым есе біздің мың долларымыз егер де мен екі мың жылы қазір док сатып алған болсам давайте мың долларды көбейтейік біз қазір он процентке яғни мың жарым есеге не мың доллар менде қазір бір жарым миллион доллар болатын еді бір жылдың ішінде мың доллардан бір жарым миллион доллар жасауға болатын еді неге доккоиннің бағасы қатты өсіп кетті доккоин басқа криптовалюталарға қарағанда ол мықты криптовалюта емес вообще ол қолданыста жоқ мысалы үшін бізде эфириум бар қолданыста бар салана уже канада мемлекеті қолданып жатыр иә yeah. кардана қолданыста бар то есть авакс кете береді криптовалютаның түр түрі бар который реально қолданыста бар и реально көмегі тиіп жатыр доккоиннің ешқандай қолданысы жоқ бірақ неге ол сонша мықты өсті көбілеріңіз уже ол бізде илон маск илон маск твиттерге ә, биткоин сатып алдым деп биткоиннің бағасын 10.000 доллардан отыз мың долларға дейін көтеріп потом доккоин сатып алдым потому что доккоин менің любимый криптовалютам деді бәрі адамдар оны сатып ала бастады и сөйтіп бір жылдың ішінде бұл бізде 15.000% бес беріп тастаған солай то есть қазіргі таңда бізде көріпсіздер жалғыз криптовалюта құлап жатқан жоқ акциялар құлап жатыр Әм, евро құлап жатыр бәрі құлап жатыр себебі бізде глобальный кризис так что ол нормально яғни қазіргі шансты негізінде бізге пайдалану керек осы вебинарда биткоин қай уақытта өсетінін талқылайтын боламыз оған дейін ә, біз ақырын ақырын әлі жетеміз қазі бір минут так ә, осы қазір илон маск хайповать етті дұрыс айтасыздар бинанс зарабатывать етуге бола ма конечно болады 100% процент так он төрт шықса көтеріледі фундаменталка иә он төрт шықса негізінде көтерілу керек себебі слух па білмеймін қазіргі таңда ешқандай телефон 4 ка дан артық түсірмейді то есть видеоның качествосы 4к, ол бізде максимальный качество қазір енді айтып жатыр iPhone 14 төрт про макста сегіз ка сегіз деген бар ма вообще бар иә это получается уже профессиональный кино түсіретін камерасы сияқты качество болатын болса айфонда то конечно оның несі өсетін болады потому что сенде и телефон и кино түсіретін камера бар қолыңда онда ол где то бір екі жүз процентке акцияның бағалары өсіп кету керек минимум шын болса әрине біз өйткені apple компаниясының жаңадан телефондары сағаты мактарына постоянно мыңдаған обещание айтады но на деле там особо ештеңке болмайды так а, инфляция туралы айтасыз ба фрс инфляция фрс дейтініміз ол бізде федеральная резервная система сша получается ол а, доллар шығаратын былай банк банк давайте былай түсіндірейін қараңыздар де қазір долларды шығарса печатать етсе иә оны печатать етіп шығаратын болса ә, оның құнсыздана бастайды негізінде қалай түсіндіріп екен давайте былай естейік қазір егерде біздің қазақстанда фрс емес сша емес именно қазақстанда айтып өтейін қазір егерде бізде қазақстанда экономика жақсы болса кредитный процентный ставка төмен болса ә, тағы не бар онда бізге көптеген шетелден инвесторлар келе бастайды мысалы үшін россиядан Америка адамдар келіп Starbucks, kfc деген секілді заводтар компаниялар ол бізде елде аша бастайды неге өйткені адамдарда ақша бар егер де менде қазір қолымда бізде қазір рассрочка болса 24 ай каспи рассрочка нөл нөл ай еще кредитный ставка бізде 5-6% болатын болса онда мен қолымда тұрған ақшаны менде мысалы үшін қолымда наличка бар бір миллион теңге мен бір миллион теңгені инвестицияға саламын акция сатып аламын криптовалюта сатып аламын потому что айфонды мен сатып аламын рассрочкаға квартираны мен сатып аламын ипотекаға то есть мен банк арқылы жұмыс істеп соның банктың арқасында менде айфон бәрі болады и менің наличкам қолымда тұрмайды менің наличкам инвестицияға кетеді ал егерде процентный ставкалар көтерілсе рассрочка нөль нөл болмаса менде қолымдағы наличка маған өзіме керек потому что мен енді қорқатын ондай одан біраз қорқатын боласың потому что экономикаға жаман әсер етеді бізге біздің елге келген бизнесмендер бізден қаша бастайды типа өйткені қазақстанда ешкім кредит алмайды қазақстанда адамдар ақшаны жұмсағысы келмейді сондықтан олардың тауарлары өтпейді олар не істейді олар конечно жабыла бастайды и сол кезде яғни мен уже бір миллион теңгемді акциялардан бәрінен шығарып аламын да қолымда ұстап отырамын всякий случай маған наличка өзіме керек деп солай әлем бойынша бәр адамдар жасайды егер де қазір ә, сша да кредитный ставка жақсы болса долларды шығармаса печатать етпесе адамдардың барлығы қолындағы артық ақшаларын акциялары криптовалюталарға салып олардың бағаларын өсіреді ә, өздері кредитқа өмір сүретін болады егер де қазір фрс бізде доллар печатать етсе кредитный ставканы көтеріп тастаса адамдар кредит алып ақшамен сауда жасамаса конечно олар акцияның барлығын сатады да ақшаларын қолында ұстап отырады то есть осылай инфляция деген бізде құнсыздау қазіргі таңда мысалы үшін бізде бар ғой банктер кез келген банк қазақстанда депозитке 13% процент төлейді егер де сіздер қазір 1 миллион теңгені каспи банк депозит ашып салып қойсаңыздар каспи банк жыл сайын сізге 13% процент төлеп отырады яғни жүз отыз теңге иә он үш процент теңге бірақ оның жарысын инфляция жеп қояды қарай салайыншы қазір естіліп тұрмын ба естіліп тұрған жоқпын ба трейдинг стратегия барлығы қазір айта бастаймын алдағы уақытта біз ақырын ақырын соларға келе жатырмыз палкадот кардана фантом өсе ма кардана өсіп керек өйткені карданада қазір ә, командалары өте жақсы бір идея шығарып жатыр оны іске асырып жатыр твиттерге карданы жазып сол твиттердегі жаңалықтарды қарап отырсаңыздар кардананың қазір жақсы өсіп кететін шансы бар на самом деле кредитный плечосыз пайда табуға болмай ма кредитный плечосыз сен уже инвесторсың сен трейдингқе кірмейсің сен просто инвестор боласың сатып алып қоясың акция болсын криптовалюта болсын 5 жылға он жылға ұстап отырасың болды ол кредитный плечосыз и кредитный плечосыз трейдингте конечно табыс тауға болады бірақ ол табыс саған жетпейді қызықсыз болады сен ойлашы бір сағат отырып анализ жасадың әдемілеп тұрып болды сен сделка аштың кредитный плечосыз мың долларға бір аптадан кейін сенің табысың он доллар сен как бы бәрін дұрыс істедің действительно бағаның құлайтынын өсетінін болжап біліп алдың бірақ кредитный плечо сенде жоқ сенің табысың он ақ доллар саған бұл қызықсыз так Аксес, ә, не советую аксис өйткені Аксесі стейкинг стейкинг дейтін тура депозит секілді нәрсе криптовалюталарды стейкинг деген бар жаңағы депозитта біздің бір миллион теңгеге банк жыл сайын он үш процент төлесе криптовалюталардың блокчейндары сен криптовалюта сатып алып тоже солай депозитқа салып қойсаң саған жыл сайын процент төлейді әр криптовалюта әр түрлі, бірақ жаңағы сен сұрап отырған акси инфинитидің ойынның криптовалютасы аксис жылына жүз жиырма төлейді ойла сен мен тағы да мыңдаған адам қазір біз акси криптовалютасын сатып алып стейкингға салып қойдық бір жылдан кейін каждыйымыздың қолымызда 130% процент табыс бар біз не істейміз конечно сатамыз бүкіл елдер сатқан соң оның бағасы конечно құлайды дәл қазір аксис инфинитиға жақсы жаңалық қана әсер ете алады бағасына анализ жасамай ақ қойыңдар оның бағасы постоянно құлайтын болады не советую советую сенд бокс майнкрафтқа ұқсайтын блокчейндағы ойын бар сендboк дейтін вот сол принципі принципе более менее жақсы ө, стейкинг каждый биржада бар бинансқа кірсеңіздер бинанста тоже стейкинг бар қазіргі сатып алып отырған сендер инвестиция жасап отырмын 5 жылға 10 жылға деп отырған криптовалюталарды жай ғана ұстамай стейкингқа салып қойсаңыздар болады сіздің табысыңыз әрине көбірек болады бинома жайлы айта кетші бинома ә, бізде тура мысалы қазір евро юсді ашайын мен биржада биржадағы евро юсді кез келген биржадағы евро юзді бұл қазіргі қазіргі таңда болып жатқан ситуация әлемде болып жатқан ә, бағаның құлауы өсуі қазіргі таңда адамдардың сатып алу сатуына алу, байланысты бізде жүріп жатады қазіргі таңда евроны бәрі сатып алып жатса бізде баға өсе бастайды сатып жатса біз құлай бастайды біз оны тех анализ арқылы өзімізге белгілі бір уровеньдар жазып патерндарды изучать етіп біз адамдардың настроениесін біле аламыз бұл жұмыс істейді бұл постоянно істеген и осы өзің анализің арқылы сен адамдардың настроениеларын вывилять етесің настроениеға байланысты сен уже түсінетін боласың қазір так баға құлайды бізде қазір өседі дәл қазір мысалы үшін бізде вымпел пайда болып жатыр либо бізде қазір ә, осындай движение болады жоғары қарата осыған либо бізде қазір пробитие болып төмен кетеді деген анализ егер де пробитие болса болды мына тұрған жердегі бағаны үстіге итеріп отырған сатып алушылардың күші уже жоқ яғни мына бағада сатып сатып алып отырған адамдар уже жоқ олар уже алатын алып қойды оларға ары керек емес не болады яғни бағасы құлайды деген анализ жасайсың да сен уровеньді сызып пробитие бола ма все енді қара бізде қазір таймфрейм 15 минут биномада сен бір сағат астыға деп сделка ашасың мысалы үшін бес мың теңгеге сенің табысың плюс сексен процент бәрібір сен сделка ашқан жерден мына жерден қатты алысқа кетіп қала әлде чуть чуть қана алысқа кете ма бәрібір любом случае сенің табысың сексен төрт процент яғни бес мың теңгенің үстінен сен төрт жарым мың теңге табыс табасың ал биржада керісінше неғұрлым алысқа барады соғұрлым сенің табысың өсе береді болды сделка ашу түрі екі түрлі биномада және биржада а так анализ график теханализ барлық жерде бірдей дәл қазір сен биноманы ашып евро юзд он бес минут таймфреймді ашшы и евро юзді мына тұрған не брокерлар бізде қазір міне мына тұрған брокер мына брокер мына брокер forex осы брокерлардың барлығын ашып қарасаң бәр жерде график бірдей просто сделка ашу түрі әртүрлі так тағы және қандай сұраққа жауап беру керек болдым мен криптовалютаны қалай сатып болады менде ютубта как раз ә, Binance криптовалюта арқылы табыс деген видеоны қарасаң сен көре аласың Трейдинг айналысып жүргенімен где то екі жарым жыл болды так doккоинді ә, айтып өттік енді біз немеге келдік біз келдік стратегияларға мен сіздерге қазір көрсетемін постоянно жұмыс істейтін бір стратегияны көрсетемін точнее екі стратегияны ә, ол стратегия арқылы сіздер ақша точно таба аласыздар просто ол стратегия редко кезегеді вот просто прикинь сен рыбалкаға барасың қазір балық аулап отырасың сен білесің сол өзенде алтын балық бар бір күшті бір алтын балық демей ақ қояйын бір енді бір өте үлкен бір мықты балық бар сен просто соны күтіп отырасың қашан шығады алды ма қашан шығады алды ма деп немесе сен қазір охотаға барасың ыыы ә... арыстанның артынан сен пока сол арыстанды іздеп тауып алып атам дегенше сен өзің білесің сенде біраз уақыт кетіп қалады бірақ сен точно білесің то что ол орманда арыстан бар тура сол секілді мен қазір көрсететін екі стратегия ол точно бар просто оның шығуын сен күтіп отыру керексің сондықтан неге трейдинг саласын толық ә, изучать ә, еткен дұрыс өйткені сендер уже көп деген стратегия анализдар арқылы күнделікті бір екі немесе даже бес сделка ашып отырасыздар ал қазір мен көрсететін стратегия бір күнде бір рет может бір аптада бір рет немесе даже бір айда бір ақ шығу мүмкін мүмкін так кеттік итак ол үшін сіздер біліне, бір нәрсені білу керексіздер бізде рынок постоянно осындай нисходящий жүреді төмен қарата иә импульс коррекция импульс коррекция импульс значит бізде тренд төмен кетіп барады одан кейін восходящий бар жоғары кететін не бізде импульс коррекция импульс коррекция импульс соңғы тұрған импульстың бізде автоматически өзінің уровень поддержки мен уровень сопротивления пайда болады соның ішіндегінің барлығы коррекция қалай жару өтеді бұл уже бізде новый импульс новый импульстың өзінің уровені бар осыған қарап отырасыздар Итак тада тағы да бізде восходящий тренд нисходящий тренд және боковик бар боковик деген осылай кетеді бізде яғни екі уровеньнің бойында егер де бізде қазір тренд нисходящий болса осындай то сендерге желательно сатуға яғни төмендеп ашатын точка іздеу керек нисходящий трендте жоғары сделканы ашудың қажеті жоқ сендер ол ситуацияны тауып аласыңдар да постоянно астыға деп кіріп отырасыңдар восходящий болса керісінше чисто жоғары деп ашатын точкалар іздейсіңдер тауып алдыңдар ма мысалы үшін уровень бойынан и аша бересіңдер кете береді сонымен бізде дәл қазір кардано ә, ада usдт кардан төрт сағат таймфрейм бізде былай қарасаңыздар глобально бұл нисходящий тренд глобально міне бізде вот кетті импульс коррекция импульс коррекция импульс коррекция импульс коррекция мынаның барлығы коррекциялар и бізде соңғы импульс бізде мына жерде болды да мысалы үшін мына импульст алайық қазір енді мынандай момент мына тұрған импульсты мне бізде қазір импульс бар осы импульстың үстінде бір уровень бар және астында бір уровень бар мынау бізде коррекция коррекцияның түрі өте әдемі ол бізде былай айтқанда вымпил яғни yani, осылай кетіп бара бізде коррекция түрі бар біз білеміз егерде импульс төмен болса то бізге конечно сатуға яғни yani, астыға деп сделка ашатын точка іздеу керек мына ситуацияда біз қай жерде астыға деп сделка ашамыз ең көп жұмыс істейтін стратегия ол бізде свечной паттерн поглашение поглашение жұтып қою ол қалай жұмыс істейді егер де сендерде қазір көрсеңдер осындай бір жасыл свеча жоғары кетті и осы жасыл свечаны қызыл свеча жеп қойса үлкен болып онда бізде астыға кетеді өте керемет стратегия оны қалай жұмыс істейтінін айтайын мына тұрған ситуация көптеген трейдерлар астыға де сделка ашып жатыр олардың мында стоп лостары бар стоп лос сделканы минуспен жаба салу деген маркетмейкер яғни биржаның адамдары стоплостарды жинап өтеді бағаны астыға қоя береді сол ситуацияны ұстап алсаңдар өте керемет міне тұр ол бізде жасыл жоғары кетті ұзын болып туура тура солай импульспен қызыл жеп қойды мынандай свичный паттерн постоянно жұмыс жасайды бұл идеальная ситуация чтобы сделканы астыға деп ашуға қазір көрейік не болатынын дальше біз плейді басамыз Көргенізде бізде міне баға астыға кетті енді мен жаңа айтып өткен болатын бізде соңғы импульстың уровень бар соңғы импульстың уровеньға дейін біз біраз табыс таптық мына ситуацияда біз қанша ақша таптық біз жеті де сексен екі процент кредитный предчет жиырма икс болатын болса ж он икс болатын болса бұл бізде 78 процент табыс яғни мына ситуация бізге 78 сегіз процент табыс келді енді соңғы импульстің минимум қазір тренд қалай кесіп өтеді біз уже сделканы жаппаймыз ары қарата кете бергенін күтеміз осы уровеньде міне бізде бір рет отскок болды екі рет отскок болды енді қазір бағаны қайтадан жоғары етеп жатыр он икс қоя не болатынын көрейік қазір міне яғни бізде астыға кеткен жоқ мына тұрған жерден біз астыға кетіп уровеньнан табыс тауып алдық мына тұрған уровень соңғы импульс уровень бағаны бір рет артқа қоя берді екінші рет артқа қоя берді мұнда уже импульс коррекция импульс деп бізде басқа деше басылып кетті солай то есть тех анализ фундаментальный анализ деген не екенін сендерге түсінікті деп ойлаймын қазір бір момент айта кетейін ә, маған инстаграмға жазады көп адамдар брат что то трейдинг мен миыма кірмейтін сияқты брат маған қиын сияқты деп трейдинг ол ә, білесіңдер ма егер де сендер туылған кезде дауыстарың бар ол туылсаңдар сендер әнші бола аласыңдар яғни өлең айту таланты сіздерде туылғаннан бастап болу керек ол дұрыс мен туылғаннан бастап өлең айта алмаймын сондықтан мен әнші бола алмаймын трейдингте олай емес Трейдингті кез келген адам трейдер бола алады мен мектепті беске оқыған жоқпын мен алтын белгі бітірген жоқпын мені вообще универден отчисление қоя берген үшінші курста то есть айтқым келгені оқам, Төз, мен еще военный кафедрада оқығанмын военный кафедрадан тоже отчисление кетіп қалдым то есть по жизни мен ақылды умный адам емеспін то есть менде iq высокий емес ә, бірақ трейдинг саласын үйреніп ала аладым то есть мені вообще ойлайтын мынау жігіт примерно вот бомж болады айтатын потому что мен мектепте ну үшпен төртпен оқитын то есть я не был последним но и не был первым и универде тоже мұғалімдер айтатын сен походу қазірден бастап бір жерге жұмысқа кіре бересің потому что сенде чте то болмайтын сияқтысың сен болашақта деп о осындай әңгімелер болған то, енді айтқым келгені мен де умный адам емеспін по жизни егерде сіздер мені осыдан төрт бес жыл бұрын қандай адам екенін көрсеңіздер ойлаушы едіңіздер н что за придурок деп если честно бір момент болды то что ә, ата анама қарау менде ответственность пайда болды өйткені әкемде бір бизнесмен бір жұмыстармен бір ситуация болып қалды потом ол біраз депрессия кіріп кетті то есть ііі ә, бір қиыншылық жағдайлардың кесірінен бізге әке шешеме квартираны сату керек болды көлігін сату керек болды сондай бір жағдайдан кейін ііі ә, бүкіл жауапкершілік менің мойныма түсті ол кезде менің жасым где то жиырмада он тоғыз жасында қалай жауапкершілік менің мойныма түсті содан бастап мен уже қимылдай бастадым ыыы ә, қателіктерден сабақ алу там депрессиядан шығу кез келген развитие ол депрессиядан басталады адам өзгері бастайды ғой бір қарқынды өзгеруі ол постоянно депрессия бірінші депрессия болады депрессиядан кейін бірақ адам қарқынды өсе бастайды итак айтқым келгені тура сол жағдай менде де болды өмірімде мен ешқашан ақшаның артында жүгірмеген адаммын то есть мен ойладым зачем маған ақша вообще үші, ақша үшін өмір сүрмеймін ғой мен деп бірақ ақша керек болды өйткені жауапкершілік пайда болды мойымда сол кітап оқу тренировка деген секілді движениенің барлығы там вебинарларға қатысу семинарларға қатысу деген секілді барлығы осы вот өмірі вот так вот заставила былай айтқанда соның арқасында қазіргі таңда трейдинг арқылы ыыы құдайға шүкір көптеген жақсы табыстар жасадық өм екі квартира мен трейдингс арқылы сатып алдым ал бір квартира мен чисто криптовалютаға инвестиция жасау арқылы сатып алдым сатып алдым баға сөз кетті сатып жібердім бағасы құлап қалды қайтын сатып алдым криптовалютамен табыс тапқан кезде мен шын айтайын ештеңке білмеген, мен мен таныстарым болды біреулерден сұраймын айтады че там брат не не там полкадот дейтін криптовалюта бар полкадот скоро өсетін сияқты деп ментолько а онда өетін шығар ала салатын болды то есть осылай ғана жүретінмін мен и мен бағасына қарамайтынмын өсіп жатыр ма құлап жатыр ма ментүснейтнмін мен кей адамдардан қарашы брат ана жолы мен үш жүз мың теңге салғам қазір қанша болып тұр так сен ана жолы үш жүз мың теңгеде салдың қазір сенде бір жарым миллион теңге болып тұр то есть вот так вот я двигался да повезло көбінесе повезло алла тағала көмектесті ол жағынан бірақ мен ары қарайта алып кеттім өйткені өзіме қатты сеніп алған кезде мен уже начал крупный суммамен тренингқе кіре бастадым алты жүз мың теңге минус болды менде бірінші рет екінші рет тағы да алты жүз мың теңге тауып алып тағы да салдым тағы да минус болды уже миллион екі жүз и сол кезде түсіндім значит маған басында повезло а по факту менде ешқандай білім жоқ я каким был тупым таким и остался по идее и начал развиваться үйрене бастадым так қазір бір минут қарап өтейін не болып жатқанын вот сол ә, сіздерге айтқым келгені сомневаться етпей қойыңыздар мен үйрене алмайын, бүйте алмай, алмайын сөйте алмаймын деп кез келген адам үйреніп кете алады главное вот желание болса болды так ә, и тағы да бір айтқым келетіні көптеген адамдар здесь и сейчас қалап тұрады да чтобы там бір кнопка болса ақша деген кнопка соны бастасам болды бүкіл ақша келе салса ғой деп ондай жоқ сіздер қазір немесе бизнеспен айналысыңыздар иә там кофейня ашыңыздар кез компьютерный клуб ашыңыздар бәрібір в любом случае сіздерге үйрену керек болады мысалы үшін мен трейдинг саласын үйреніп алдым криптовалютаны үйреніп алдым енді мен курстар сата бастадым курстар сату үшін мен ораторский курстарға қатыстым қалай дұрыс сөйлеу керек қалай өз өзін ұстау керек камераның алдында ұстау мен вообще ұстай алмайтынмын тик ток түсіре бастадым ютуб түсірген кезде мен қысылып отыратынмын камераның алдында оны үйрену үшін мен курстарға қатыстым видеолар жасап ютубқа салу үшін маған запись экрана микрофонды настроивать ету керек монтаж жасау керек соның барлығын конечно мен курс сатып алдым енді осы жолы мен тағы да бір курс сатып алдым ол курс жайлы сіздерге қазір айтып өтемін а... так ол бізде мына тұрған қазір көр? көрсетемін сіздерге чте тема не коробка ганна фиксированные квадраты ганны квадрат ганна и веер ганна то есть мына тұрған коробка ганна дейтін осы анализді россияда снгда дұрыстап үйрететін ешкім жоқ екен мен жарты жыл болды іздедім өзімде көптеген ақпараттар қарадым бәрі айтады былай жұмыс істейді былай жұмыс істейді жоқ олай жұмыс істемейді екен вообще на деле мысалы үшін біреу айтады на я сейчас вам покажу как это работает дейді, дейді бір орыс россияда былай кетіп барады бізде мына тұрған уровень бізде бағаны астыға итеріп жібереді себебі мына тұрған бізде фибоначчи бойынша мынандай мынандай көптеген әдемі әдемі терминдарын айтады уже да, болып кеткен ситуацияда мен бұны қолданамын менде ешқалай шықпайды түсінбей жүрген болатын оказывается бізде коробка ганна дейтін нәрсе бұл крупный игроктар бар ғой крупный игрок деген жаңағ илон маск сияқты крупный киттар бағаны резко көтеріп жіберетін және резко түсіріп жібере алатын адамдардың былай айтқанда мышлениясын зерттеу олардың психологиясын зерттеу то есть получается біз трейдерлар қалай істейміз сатып алушылар көп болса біз бағаны жоғары кіреміз сатушылар көп болса біз бағаны төмен ашамыз иә yeah, понятно то есть просто предложение зерттейміз ал жылына 5-6 миллион доллар табатын трейдерлар оказывается маркет-мейкерлармен крупный игроктармен трейдингта шахмат ойнайды екен то есть олардың пландарын зерттейді екен о шахматы играть в шахматы с крупными игроками вообще басқа уровень и коробка гана вее гана дейтін нәрселер осы екен как раз осы арқылы сен зерттейді екенсің қазір аналар не екенін қай жерінен ликвидность жинап кетпекші екен то есть соны үшін қолданады екен мен наконец то бір іздеп ә, отырып бір америкадан бір жігітті таптым 2000 мың долларға үйретеді екен ол ә, сабақ где то вот қанша деді, деді төрт күн болады өзі төрт күнге бола екі мың теңге егер де он күн үйренгің келсе көбірек төлейді де, дейді енді төрт күннен кейін көре жатармыз может буду доплачивать плюс мың долларға именно трейдинг саласын түсінетін переводчик тауып алдым яғни ол айтып отырады ағылшыннан маған аударып отырады екен ойлашы вот как повезло да ана переводчикқа то есть ол мен арқамда қазір бір курс үйреніп алады өйткені ол аударып отырады еще менен мың доллар қазір алып кетеді на родном месте бірақ білім үшін ақша салу керек білімге салынған ақша ол постоянно окупается мен уже оны түсіндім өмірімде солай екенін действительно басқаша басқандай жолы жоқ вот осыны мен үйреніп аламын и өзімнің курсыма қосатын боламын курс демекші қазір ә, менде осыған дейін болған онлайн курсты мен жаңадан бастап полностью өзгертіп жатырмын себебі алматы қаласында және өткен оффлайн шымкент қаласында өткен офлайн арқасында мені қалай дұрыс түсіндіру керек екенін қалай дұрыс айту керек екенін бәрін түсініп өз курсымды басынан бастап қайтадан жаңадан жасап жатырмын ә, қазіргі таңда дайын сабақтарым Он бізде мына тұрған екі сабақ биржалар болады қалай сделка ашу қалай сделка шығу және кредитной плечо от үйді полностью түсіндіріп тастаймын логика тренда импульс коррекция неге баға өседі неге баға құлайды оны біз қалай табамыз таймфрейм анализ ә, мультитаймфреймвый анализ таймфреймдар арқылы дұрыс анализ жасау кстати осы менде болмапты оказывается мен бір жағын ғана түсіндіріп кете салыппын мультитаймфреймвый анализді оказывается ә, оны углубленно дұрыстап та түсіндіру керек екен мен соны почему то ойламаппын соны басынан бастап жасадым тиханали фигураларын нақты четко жасап тастадым қай уақытта дұрыс жұмыс істейтінін паттерны ә, и бізде rsi және MACD индикаторлары кетеді әлі тағы да где бір тура осынша сегіз сабақ тағы да қосамын осы сабақтарды мен уже салып қойдым точнее қазір жатыр и понедельниктен бастап қалған сегіз сабақ шығатын болады кстати ә, биткоин қашан өседі деген вопросты мен талқылауға ұмытып кеттім кешіріңдер биткоин қашан өседі главный вопрос мен жаңа айтып өткен болатынмын естеріңізде болса бізде бар импульс коррекция да импульс коррекция то бізде екі максимум бірінен кейін бірі төмен және екі минимум бірінен кейін бірі төмен жалпы бұл бізде медвижый рынок медвижиый рынок дегеніміз бағалардың құлап жатқан рыногі мына күннен бастап қарасаңыздар мына жақтан бастап бізде баға постоянно құлап жатыр чуть чуть өседі құлайды өседі құлайды то есть бұл импульс коррекция импульс коррекция Ә, былай айтқанда медвежий рынок итак так бұл медвежі рынок қашан бітеді мен жаңа айтып өткен болдың, біз постоянно соңғы импульсқа қараймыз бізде соңғы импульс міне тұр оның минимумы бізде қай баға қазір он жеті мың доллар оның минимумы және оның максимумы так қазір мынаны так бір минут міне ә. бұл бізде минимум және бұл бізде максимум ішіндегінің барлығы коррекция егер де қазір баға мынаны кесіп өтсе то бұл жалғаса береді деген сөз импульс коррекция импульс коррекция и жаңа импульс біздің рынок құлауды жалғастыра береді деген сөз ал егерде егерде қазір бізде үстіңгі уровеньді коррекция қазір кесіп өтсе бізде уже бычий рынок яғни ары қарата жоғары кете береді деген сөз осы екі уровень мен қазір бағаның құлауын күтіп отырмын неге өйткені мына тұрған соңғы импульс маған ұнамайды оны қарасаңыздар отыз бір доллар то есть бізде биткоин отыз мың долларды асып кету керек для того чтобы бізде бычий рынок басталу үшін бірақ егерде мына тұрған жерде мына тұрған импульс қазір кесіп өтсе бізде уже жаңа импульс пайда болады жаңа импульс дегеніміз бізде жаңа уровень сопротивления ол уже отыз мың доллар болмайды ол бізде уже жиырма төрт мың доллар болады яғни отыз мың емес жиырма төрт мыңды қазір бізде кесіп өтсе бізде уже басталады отыз мыңнан алғаннан қарағанда жиырма төрт мыңнан алған бізге выгодней ақша жағынан так қазір бір минут қарап шығайын чте там происходит у нас менде че то чат істемей тұр так все в принципе осындай біз биткоиннің қашан өсетінін қазір ә... қайсы болды болды біз қазір білдік яғни бізге соңғы импульстың үстіңгі уровеньіне әрқашан қарап отырсақ соны қалай кесе өтеді біз уже альткоиндарды ала бастаймыз палкадот карданы, түрлі түрлі бірақ қазір альтко... қараңыздар 2000 жылдары бізде Nokia дейтін болған Motorola дейтін болған да түрлі түрлі автомобильный компаниялар болған қазіргі таңда олар жоқ фейсбук инстаграм вк дейтіндер болмаған ол ол кезде совсем басқа социальный сеттер болған енді ойлаңдар блокчейн қазір тура солай бізде биткоин карданы, эфирум деп басталды енді олар ақырын ақырын слабыйларды рыноктан кетіп жатыр қазір Nokia кетіп қалды рыноктан да ы кім кетіп қалды тағы да кетіп қалды сони электроникс па нее тағы а ол бар бірақ то есть рыноктан слабыйлар постоянно кетіп отырады да мықтылар ғана қала отырады и вот қазір бізде идеальный момент чтобы слабыйларды кетіріп тастауға мына тұрған биткоиннің құлағаны бұл өте мықты возможность мына қараңдаршы жетпіс үш процентке құлады ма биткоин бізде мыңдаған блокчейндар құртылып кетті уже жоқ соңғы бір жылдың ішінде луна дейтін криптовалюта кімнің есінде бар как раз менде там а, минус тоғыз доллар луна дейтін криптовалюта топ три Ә, криптовалюта кіріп кетті бірақ жылдың ішінде топ три өздерің ойлаңдар биткоин эфириум, и үшінші орында луна ондай болмаған ешқашан кіріп кетті и тез арада шығып кетті өйткені оны слили да конкуренттеры жеп тастады солай солай қазіргі болып жатыр алдағы уақытта дубайда болатын конференциялар бар дубайда болатын конференцияларға мен барып міндетті түрде қатысамын өйткені ә, квартираларды сатып сол ақшаны конференцияда естілген жаңалықтарға сол жақта болатын криптовалюталарға салатын боламын кім білмейді ә, соңғы болған осыдан жарты жыл болған бинанстың ә, конференциясында бинанс айтты твт дейтін бар ғой монета твт бұл бізде трас уале дейтін кошелектің монетасы бұл монетаны бинанс сатып алды бәланбай миллион долларға и бұл монета тек қана комиссия төлеуге арналады яғни сен басқа биржалардан криптовалюта сатып алып сатып жатқан кезде биткоинді залогқа қойып кредит алып жатқан кезде бұның барлығының комиссиясын төленетін криптовалюта твт бұл дегеніміз твт ны ешкім сатпайды тек қана сатып алып отырады потому что саған комиссия төлеу керек яғни бұның бағасы қатты өседі сол конференцияда егерде мен болсам мен өте жақсы ақша ұстап алатын едім вот он мың доллардан примерно жүз жиырма мың доллар ұстап алатын мүмкіншілік болған менде мен бірақ қорқып бармай қойдым когда қорқынышты значит сен дұрыс жолда екенсің егер сен қорықсаң значит саған сол жолға бару керек екен мен қорықтым бармай қойдым шанс профукал енді түсіндім осыдан бастап конференцияда қалмаймын и қазіргі таңда ә, былай айтқанда тоже жақсы іспен айналысу керек ол ақпараттармен тоже бөлісетін боламын қазақстанда топ 1 крипто инвестор болатын менде мүмкіншілігім бар өйткені мен көп нәрсені уже үйреніп алдым ағылшын тілін енді үйреніп жатырмын ақырын ақырын пока что переводчикпен двигаться етемін конференциялар қалай өтеді қандай командалар бар мен командалардың бәрін білемін карданың командасын білемін эфирум командасын саланы кімнің қандай кім қайда кетіп қалды түгелі менің инстаграмда кір, кім бар олар біліп отырады ә, трон криптовалютасын бастығы кетіп қалған кезде мен айтқан болатнын мынаның бастығы кетіп қалды походу қазір бізде баға сып деп кімнің есінде бар айтыңыздар то есть кімнің кім, кім қай жаққа кетіп отырғанын бәрін мен уже зерттеп үйреніп алдым маған енді қалды конференцияларға қатысып Ө, кімнің қандай кидтардың қандай пландарын барын біліп отыру сол арқылы бұйыртса миллионер доллары миллионер болатын менде алдағы уақытта мақсатым бар так Ө, курсым жайлы айтып өтейін жаңағы жаңадан жасап жатқан курс кстати бұрында курс алғандар сіздерде осы курсқа досып бар сіздерде артық ақша төлеп қайтадан сатып алудың керегі жоқ ескі бағамен алдыңыздар ма каждый раз жаңадан қосылған сабақ жаңадан қосылған крипто сигнал сіздерде доступ постоянно болады ешқашан кетпейді так что уайымдамаңыздар ә, менде ондайым жоқ ескі курс күріст... сатып жібердім ба енді жаңа курс сатып басқаша сату деген қымбат бағамен ондай жоқ бағасы өзгеріп отырады бірақ бұрында арзан бағамен алып қойғандар жаңадан ешқашан алмайды оларда уже доступ болады сол ә, бұл курста сіздер не үйренесіздер ә, мен қазір 20 орын ашып қоямын 20 или 15 бес орын қазір ашамын өйткені алдағы болған курсқа елу орын аштым ол кезде ол оғы жерге даже елу бес адам толып кетті и көптеген адамдар айтып жатыр алғым келеді алғым келеді деп сол сіздерге қазір қайтадан досып ашып жатырмын 15 бес адамға тек орын ашамын итак сіздер не үйренесіздер трейдинг саласын нөлден бастап прям нөлден вот нөлдің нөлінен бастап ә, тұрақты табысқа жететін стратегияларға дейін ары қарата уже миллион доллар там жүз мың доллар дейтін пландарыңыз болса сіздерге уже дополнительный кітаптар оқып фундаментальный анализді мықты жасау керек тех анализді сіздер осы курстан үйренесіздер ал фундаментальный анализ ол уже ары сіздерге алып кету керек а так үш жүз төрт жүз мың теңге айына в принципе осы курстан сіздер спокойно жасайсыздар итак пи тупи және крипто арбитраж пиtуpи дегеніміз ол биржаның ішіндегі долларды сату сатып алу обменнигі ә, сол обменниктің ішінде обменник болып ақша табуға болады және бізде крипто арбитраж Ә, бір биржадан биткоинды басқа бағамен сатып алып басқа биржаға қымбат бағамен сату менде Украинада таныстарым ә, япониядан бір адам тауып алыпты олардан верификация өтіп ип ашып былай айтқанда ну законно биржаға тіркеліп қойды олар қалай істейді биткоинді бір бағамен сатып алады да япониядағы биржаға он процентке дейін қымбат бағамен сатады екен ойлаңыздаршы қанша ақша бір транзакция бір сағат уақыт алады даже отыз минут уақыт то есть каждый сағат сайын қолындағы бар ақшасына үстінен 20% процент табыс жасап жатыр именно крипто арбитраж арқылы мен бұның фундаментін сіздерге беремін ал ары қарата крипто арбитражды алып кету ол уже таза сіздерге байланысты енді кеттік инвест чат крипто сигналдар ол жайлы қазір көрсетейін сіздерге міне тұр инвест -чат. А, бұл дегеніміз курс алған адамдардың ұм, чаты осы жерде біз а, соңғы үш айда мен ештеңке салған жоқпын потому что бізде қазір медвежий рынок иә бәрі құлап жатыр Енді скоро өсе бастайды сол кезде именно қандай криптовалюта сатып алып қаншалықты ақша тауғы болатын конференцияларға қатысқан кездегі идеяларымды салатын группа менде чат осы инвест чат егер де сіздер қазір курс алатын болсаңыздар осы чатта сіздері постоянно доступ болады кейде мен осылай өзім идеяларымен бөлісіп отырамын мынандай мынандай стратегия осындай осындай ситуация деп көріп тұрсыздар курс алғандар қатысып определенный бір табыстарын жасап ақша тапқан болатын тура солай сіздер де осылай жасап ақша таба аласыздар бинома арқылы вип канал бар бізде үйреніп ә, алсаңыздар тіпті жақсы өздеріңіз де спокойно көбірек табыс жасай аласыздар бұл тұрған адамдардың отзывтары бұлар өздері то есть бұлар сигнал арқылы емес бұлар курстың арқасында түсініп қалай сауда жасау керек екенін осылай ақша тапқан не көрсе біреу он мыңнан жүз жиырма мың теңге тапты то есть курстың бағасы жиырма мың жиырма бес мың теңге бес есе ақтап болды и осыа ақтап жатқандар өте көп и осылай осы ақырын ақырын кете береді так и бізде қазір жаңағы айтқан соңғы 15 бес орын соңғы баға 24 төрт теңге мен сіздерге және көрсетіп өткен болатын коробка ганна мен бұл ганнаға өте көп ақша салып жатырмын порядка үш мың доллар ақша кетеді менде ол уже бізде бір миллион екі жүз теңге и осы курсқа мен оны әрине қосамын соның арқасында осы курсқа қосқан себебім мен дубайға барып конференцияларға қатысқан жол ақшасының барлығы әрине маған дополнительно оны тоже ақтау керек сол үшін мен курстың бағасын қымбаттатамын шамамен жетпіс мың теңгеге дейін сондықтан соңғы бағада ә, соңғы орындар осындай жиырма төрт мың тоғыз жүз теңге каспи ред рассрочка бізде бар аплата. олай төлей аласыздар реквизиттардың барлығы сіздерде телеграм каналға салынатын болады сол давайте мен қазір тез тез сұрақтарыңызға жауап беріп өтейін содан кейін біз эфирді аяқтаймыз так что то не работает у меня бинома ақша шығарама, ма yeah, иә былай шығарасыздар егерде шотты yeah. болат төлесе верификацияны тоже болат төлеу керек бір нәрсені түсініңіздер бинома ол сіздерге 1xbet, авиатор сияқты бір бәле емес когда вот ешқандай документіңді салмай просто кез келген жерден терминалдан киви терминалдан ақша салып ойнайтын нәрсе емес ол ол официальный брокер егерде счетты қазір жандос қастаев толтырса яғни мен ары қарата басқа карталармен тоже мен толтыруым керек верификацияны тоже мен өтім керек егерде сіздер қазір мысалы үшін көптеген жігіттер былай істейді өздерінің каспилары блокта тұрады да и олар әйелінің атынан счет толтырады одан кейін барып достың арқасын атынан счет толтырады екі адамның шоты бір біріне келіп қалған кезде ақша шығару бірден проблема болады өйткені бинома арқылы чорный кассаны шығаруға болады яғни үкіметтен ақша ұрласаң бином арқылы выводить етуге болады иә мысалы үшін сондай болмас үшін бинома міндетті түрде қай адам счет толтырды сол адам верификация өткеннен кейін бірақ ақша шығаруға дос береді всегда емес редко кей кезде ақша салдың ба сразу шығарып аласың кей міндетті түрде верификация сұрап қалады верификация сұрау -сы, ол нормально ол жаман нәрсе емес мен түсінбеймін кейбір адамдарды верификация сұрап -сы, тұр ғой мынау лохотрон ғой мынау деп қайдағы лохотрон это бинома это биржа брокер верификация документация обязательно без этого никак оны өту өте оңай Шотты кім толтырды тура сол адам толтыру керек егерде сен қазір шотты өз атынан толтырып екінші рет ақша салғанда уже әйеліңнің атына салып қойсаң сенде ақша шығару вывод жұмыс істемей қалса это нормально саған енді әйеліңнің атына верификация өту керек көптеген балалар былай істейді өзінің атынан счет толтырып жүреді де ақша шығарып жүреді бес мың салды он мың шығарып алды там он мың салды жүз 10 мың шығарып алды жүреді жүреді де бір күні бүкіл ақшасын шығарып алады екі үш күн демалады и одан кейін айтады двайке тағы да ақша салып ойнайын өзінің счетында ақшасы жоқ и әйеліне айтады сенде ақша бар ма дйді әйеі айтады и менде ақша бар дейді и әйеің атына алды да ақа слып жүред болды биномаға уже екі адамнан поступление түсті бір аккаунтқа конечно ол выводты блокировать етеді ондай кезде әйелінің атынан верификация өтесің служба поддержка түсіндіріп жазасың мен счетты әйелімнің атынан толтырып қойыппын байқамай маған верификация өтк... өткенмін қазір деп и все сіздерде вывод пайда болады бұл бірінші нәрсе екінші нәрсе бонус алмандар. екі жарым мың теңге счет толтырған кезде астында бонус алу деп тұрған жерде сұрақ белгісі тұрады сол сұрақ белгісін бассаң айтады саған сен қазір менен бонус алсаң оборотты жүз қырық мыңға көтеру керексің деп көптеген адамдар сол условияны оқымайды бұл лохотрон емес бұл ешкім ешкімді алдап тұрған жоқ бинома сендерге прямо айтып тұр сен қазір менен бонус алсаң сен оборот жасау керексің деп алдын ала ескертіп тұр егер де алдын ала ескерт, ескертпей алдап қойса конечно бұл мошенничество бірақ бином не істейді ол алдын ала ескертеді көптеген адамдар оқығысы келмейді а бонус бар болды сала салып потом барып вот жоқ братан маған жүз елу мың теңге оборот жасау керек деп оқу керек болатын изначально и все яғни біріншіден сен бонуспен шот толтырмау керексің екіншіден сен счет толтырған адамның атынан верификация өту керексің болды и сенде ешқашан выводпен проблема болмайды сто процентов өйткені қазіргі таңда биномада алпыс миллион пользователі бар алпыс миллион и соның бес проценті ғана биноманы жамандап жазады кез келген жерде солай қараңдаршы алматы қаласында бла бла дейтін ночной клуб бар адамдар очередьте тұрады ішіне кіру үшін күніне там миллиондаған адам кіріп шығады бірақ түк, два гисті ашатын болсаңыздар оның рейтингі екі звезда ойлаңыз екі звезда бес звездадан екі ақ звезда бірақ адамдардың барлығы сол жерге барады потому что там солай болады көп баратын жерлерге звезда аз болады неге өйткені сенде жақсы позитивный настроение қалса сен ешқандай отзыв жазбайсың қазір мен кафешкаға барамын тамақ шем и тамағы дәмді деп мен жазбаймын ешқай жерге тамағы ұнамай қалса ғана мен кіремін де жазамын мынаның тамағы жаман деп адамдардың психологиясы сондай и сондықтан так что ойлай бермеңіздер олай қазіргі таңда менде виб каналда мың сегіз жүз адам бар мың сегіз жүздің примерно бір елу алпыс шақтысында ғана проблема болды выводпен мен оларға и көмектесемін сен верификация өту керексің бүйту керексің сөйту керексің деп ерініп жалқаланып істемегендер олар жазады вот лохотрон лохотрон тиктокқа телеграмға барлық жерге жаза береді ойлаңыздар қалған мың жеті жүз елу адам спокойно саудасын жасап ақшаларын шығарып жүр вот вы, вы делайте сами ондай адамдар конечно олар айтпайды счетты ну типа күшті барлығы деп олар үндемейді и ақша бар бар бол жүре береді солай а, так что там дальше у нас верификация он сегіз жастан егер де сенің жасың он жетіде сен қазір каспимен счет толтырып қойдың ба он сегіз жастағы адамды тауып ал сол адамның атынан счет толтыр екі жарым теңге и потом барып сол адамның атынан верификация өте сал болды бүкіл ақшаны қайтдан шығарып аласың уайымдама уайымдамаңдар главный егерде ақша шықпай тұр ма просто жазыңдар көмектесеміз спокойно шығарып аласыздар не переживайте так ә, қандай одо ну қазақстанский наверное удостоверение егер сен қазақстан азаматы болсаң саған біздің қазақстанский удостоверение керек 18 жоқ болса жаңа түсіндіріп айтып өттім он жоқ болса 18 сегіз жастағы баланы тауып алып сол баланың атынан счет толтыр и потом барып сол баланың атынан верификация өт и все сенде ақшаң шығарып кетеді жүз мың жатыр ма бес жүз мың жатыр ма без разницы сен бүкіл ақшаны шығарып аласың так ситкоин бізде 12 екінші сентябрь бірақ шығады понимаете ситкоин өсе ма деген сұрақ жоқ ситкоиннің бағасы жоқ өйткені просто бұл криптовалютаның бағасы жоқ и все оның бағасы ә, листингқа шыққан кезде бірақ белгілі болады тіркемей қойса бола ма негізінде болады кейбір адамдарда вот он адам счет толтырады ғой сол он адамның екеуінен ғана бинома кейде нәрселерді подозревать етіп ә, верификация сұрап қалады де сенден верификация сұрап қалды ма түк қиналмай алды өте сал несі қиын верификация өтуді ар. мен түсінбеймін мен ерінбесеңіздерші қорықпаңыздар мн мен жаңа айттым ғой егер сізде қорқыныш пайда болса яғни сіз дұрыс жолдасыз не забывайте курс қашан басталды курс бізде бүгін басталады қазіргі таңда егер де мені қарап отырған адамдардың арасында астана қаласынан адамдар болса осы сентябрьдің ортасы немесе аяғында менде оффлайн курс өтеді шымкент қаласында оффлайн курс өтті алматы қаласында оффлайн курс өтті и осы жылғы оффлайн курс оффлайн курс дегеніміз бұл жеке кездесу арқылы өтетін курс ол он күн өтеді астана қаласында он күн каждый күн жетіден тоғызға дейін біз сіздермен кездесіп бірге сауда жасап ә, сабақ өтетін боламыз ол бізде оффлайн курс аталады ал бізде сентябрьда болады осы айда болады яғни қанша теңгемен бастауға болады по желанию хочешь екі мың теңгеден баста хочешь бес мың теңгеден баста любая баста сенің мақсатың үйреніп алу бәрібір сен қазір счетыңды жиырма бес мыңға толтырып сделкаға бес мың теңгемен кіресің ба или екі жарым мың теңгеге толтырып сделкаға бес жүз теңгемен кіресің ба бәрібір сенің мақсатың үйрену қалай үйреніп аласың сен уже түсінетін боласың так маған айына осынша осынша ақша табу үшін маған қазір шотты осындай суммаға толтыру керек деген әр адамды әр түрлі идея пайда болады кешегіде луна жүз процент бір айда көтерілді не себептен болды өйткені олардың стейбл коині доллармен бірдей тұрып алды яғни олар стейбл коиндарын восстановили сондықтан адамдар конечно ә, сатып ала бастады так ә, тек p в среднем начинающийлер қанша табады дан любой адам ақша таба алады серьезно просто да саған уақыт бөлу керек сенде кәдімгідей отырасында отырасың да өз жұмыстарыңды істеп и саған келіп қалады ордер заказ келеді сен соны орындап отырасың саған ордерға заказ постоянно 15 бес минут сайын келуі мүмкін сағат сайын келуі мүмкін сен главный уақыт бөлу керексің оған любой адам ақша таба потом оффлайн курс бізде алматы қаласында өтеді октябрь айында оған дейін әлі айтатын боламын ал астанада оффлайн курс осы сентябрьде и тағы бір момент айта кететін максичаға реклама дейсің так онлайн курс кстати бізде бүгін басталады қ түнгі он бірде бізде уже бастаймыз доступ жібере бастаймын барлықтарыңызға екі күннің ішінде елу орын просто ұшып кетті моментально елу бес орын даже арталып кеткендер болды сондықтан қазіргі он бес орынға мен аштым үлгергендер үлгерді үлгермегендер енді ренжімеңіздер сіздер уже қымбат бағамен алатын боласыздар неге сіздер қымбат бағамен алатын боласыздар осы жолғы курс алғандар жүз процент ақша табады курсыны ақшасын 100% ақтайды отзывтар просто будут летать инвест чаттағы сигналдардың арқасында адамдардың көбілерінің жағдайлары жақсара бастайды біреу машина сатып алады біреу квартира сатып алады конечно сіздер бұның барлығын көріп ә, маған одан сайын доверияларыңыз ашылып курс алатын боласыздар просто ол кезде сіздер уже қымбат мағамен алатын боласыздар вот и все разница так ә, осы видеоның астында қазір кстати реквизиттар бар сол жерде айдана дейтін д дегенге наличкамен каспи а рассрочкада астында ссылка тұр каспи ретнен солай рассрочкаға ала аласыздар қызылорда оффлайн бола ма жоқ брат қызылордада болмайды саған алматыға келу керек вообще қызылорда атырау ақтау сендерге лучше маған келіп менен үйреніп алып потом менің білімімді менен үйренгендеріңізді өз қалаларыңызда курс өткізіп ә, адамдарға үйрете аласыздар неге олай істемеске пожалуйста так адамдардың алдында сөйлеуге ялам қорқам деген болмай ақ қойсын менде қорқатынмын менде алматыда алғашқы өткен оффлайн курста мен қатты ұялдым қобалжыдым прям қолым дірілдеп кетті до бар ғой не айтарымды білмей айтатын нәрсемді ұмыт қалып сондай болды ол айтып тұрмын ғой егер де сенде қорқыныш бар болса значит дұрыс жолдасың мен соны істедім қазір үйреніп алдым маған қазір адамдардың алдында сөйлеу более менее уже қорқынышты емес болашақта мен астана қаласында крупный конференциялар жүргізетін боламын сондай пландар бар бізде команда қазір жатыр сол кезде көптеген адамдардың алдында мен выступать етемін соған мен қазір дайындалудамын и сіздерде солай болады қорқынышты ма главный алғашқы шақты жасап кету керек и ары қарай сіздер уже спокойно үйреніп аласыздар не переживайте так инвест чатта прогноз айтылады обязательно биномада қаншаға дейін мен биномада максимально сегіз жүз теңге шешемін мен үш миллион төрт миллионға счетқа жинамаймын мен сегіз жүз теңгеге дейін табыс жасап алдым ба там миллион миллион екі жүзге дейін автоматически сегіз жүз мың теңге выводқа жіберп қоямын да қалған ақша менде депозит тұра береді ә, миллион екі жүзден мен счетымды асыр көрмеппін асыр көрмеппін дегенде именно мен ұстап отырған жоқпын оны миллион екі жүзге жете ма сегіз жүз мың теңгені шығарып жіберемін мен бірден төрт жүз теңге менде қала береді постоянно солай ақша керек кезде мен көбірек шығарып жіберемін бірақ миллион екі жүзден депозитті көбірек одан көп сумма ұстап көрмеппін өйткені азартқа кіріп кету мүмкін де егер де қазір миллион екі жүзден бірден миллионға түсіп қалсам екі жүзімді қайтару керек деген азарт басталады сондай азарт басталмас үшін алдын ала шығарып отырамын и бинанс фьючерсі да тура солай бинанс да мен сделкаларға бір миллион бір жарым миллион теңгемен кіремін көбінесе сделкаға табысты мен сразу шығарып отырамын депозита менде постоянно 5 миллион бар сол тұра береді орнында ол well, үстіндегі табысының барлығы менде шығып отырады автоматически а, керек жеріме жаратамын немесе криптовалютаға инвестиция жасап отырамын постоянно так а... он сегізге толмасам да курс ала аламы по желанию брат сен он жеті жастасың сен курс алғың келіп отыр знаешь какой ты красавчик значит болаша сен болашақта миллионер болатын адамсың серьезно мен он жеті жасымда не то чтобы үйрену мен ақша табу керек деген ой болмаған менде ал сенде уже курс алу керек деген ойым бар думай об этом сен қазір он жетідесің курс алып қазір білімді алып үйреніп үйреніп аласың он сегізге дейін мықтылап тұрып үйреніп аласың да он сегіз жастан бастап сен уже нормально ақша таба бастайсың көптеген 18 сегіз жастағы миллионерлардың көбісі вот инвесторлар либо ә, трейдерлар либо айтишниктар так ә... так давайте былай қазір мына тұрған реквизитқа сіздер қазір жібере аласыздар счетты былай ақшаны міне бұл тұрған бізде 44 төрт нөл басталатын каспи реквизит айдан деп шығады ал каспи арқылы төлеулеріңіз келсе астында осындай ссылка тұрады міне пей сізде уже каспи рет өзіңізде болу керек ашылған егер де сізде каспи рет ашылған болса бұл ссылканы басқан кезде автоматически оплата өтесіздер егер де сіздерде каспи рет болмаса каспи банк арқылы сіздерге оны қазір ашып алу керек так қазір не болсын қарай салайын Чәті мен то менде ютуб погнал ютуб открою сұрақтарыңызға қазір жауап беремін не переживайте вебинардан шығып кеттім менде чекті қайда жібереміз чекті телеграмға жібересіздер иә yeah, жаңа айтып өттім ғой мен менен бір ай бұрын алдың ба бір жыл бұрын алдың ба бәрі бәрібір сен любой момент осы қазіргі таңдағы болып жатқан жаңадан шыққан курсқа жаңадан шыққан сабақтарға сенде достық болады не переживай об этом уайымдамай қой бинанс Futures туралы айта аласыз ба бинанс фьючерсы мен жаңа негізін айтып өткен болатын. қазір бізде міне биткоин тұр бұл трейдинг да тек қана анализ жасаймыз ал сделканы кез келген биржада ашамыз егерде мен қазір биткоинға анализ жасадым бізде мысалы қазір баға былай кетіп барады белгілі бір анализдің арқасында мен қазір бағаның төмен кететінін білдім бинанс фьючерсін ашамын сделканы төмен яғни шорт позициясын ашамын болды түк қиындық жоқ бинанс фьючерсінда ол жерде тора тура биномо секілді верификация міндетті түрде өту керек потому что верификациясыз фьючерс торговла жасай алмайсыздар жасай аласыздар бірақ жүз долларға дейін вроде бы жүз доллардан көбірек сумма табысқа шыққыңыз келсе сізге верификация өту керек так қазір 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 жауап беремін сұрақтарыңызға виткоин не болып кетті деп қайта қайта жазып бересің брат ештеңке болған жоқ свиткоин биржаға жағы екінші сентябрьа бірақ шығады ол туралы жаңалықпен мен алдағы уақытта инстаграмда бөлісетін боламын биномада ақша шешетін картаның срогы бітіп қалса басқа картамен пополнение жаса да бірақ ол карта сенікі болсын обязательно сенікі болсын басқа адамдікі болмасын басқа картамен пополнение жасада и сол картаға ақшаңды шығарып ал все в чем проблема курс бағасы неше теңге курс бағасы жиырма төрт мың тоғыз теңге ну жиырма бес мың теңге ғой короче так каспи редпен оплаталар келіп жатыр уже неше бес орын кетіп қалды бесеу ма алтау ма қазір точно қараймын концепция смарт мани курсқа қосасың қос десең қосамын пожалуйста курсқа риск маней менеджмент психология трейдингі, отчеты барлығын қосамын білесіңдер ма трейдинг по идее былай тренировкаға ұқсайды егер сіздерге тренажерный залға барсаңыздар сіздерге тренер айтады ә, қолдың күшін жаттықтыру үшін бір осындай жаттығу жасау керек ә, дыхалканы жақтыру үшін жүгіру керек то есть, әр тренировканың өзінің бір тәсілдері бар и тренер сізге сол тәсілдерін үйретеді ары қарата сила воляны яғни күш ерегін шығарып жанталасып айналысамын десеңіздер ол уже конкретно сізге байланысты трейдинг тура сондай трейдингте механика барлық жерде бірдей анализді қалай жасау керек екенін қандай индикаторлар бар қандай құралдар бар олар қалай жұмыс істейді сіздер үйреніп аласыздар 100 процент уайымдамаңыздар просто ары қарата уақыттарыңызды бөліп стратегия жасап анализ сделка ашасыдарма ма ол уже конкретно байланысты көбісі ойлайды мен қазір осылай там биржаны аштым ба болды мен сауда жасауым керек деп олай емес сендер мысалы үшін биржаны ашасыздар ғой ашқаннан кейін стратегия болады сіздерде например вот қазір тесланы ашып қояйын мен тесла менде че происходит мында қазір мысалы менде төмен түсіп барады иә разворот болып қойды примерно мына жерде менде бір уровень бар допустим қазір мына тұрған жер менде уровень бар екен менде стратегия егерде қазір мына тұрған уровеньға келген кезде мына тұрған уровень келген кезде мен разворотты немесе свичный паттерндарды байқасам мен жоғары деп сделка ашамын егерде қайтып кетсе мына тұрған жерден мен астыға деп сделка ашамын то есть осылай алдын ала сіздер план жасайсыздар ол планды міндетті түрде ден жазып қою керек менде көп рет сондай ситуация болды мен осылай анализ жасадым и осы бағаға келген кезде мен сделканы жоғары деп ашамын деп айтамын да бірақ төрт бес сағаттан кейін оны ашып қарауға ұмытып кетемін мен уже ашып қараған кезде ол уже былай кетіп қалған яғни менің анализім дұрыс болды мен қазір ақша тауып алушы едім бірақ мен ерініп қараған жоқпын ұмытып кеттім ол ондай ситуация болады сіздерге самое главный осылай стратегия жасау арқылы так қазір Ә, осылай стратегия жасау арқылы сіздерге просто ақша табу керекне не ұмытып қалдым маған камера звондап қалды да телефонға вот ә, самое главное сіздерге уақыт бөлу керек анализ жасайсыздар болды күтесіздер егер де сіздердің ойларыңыздағыдай барлығы болып жатса сіздер сделканы ашып спокойно ақша тауып отыра бересіздер болды түк қиындығы жоқ. так демалыс күндері биномада біз тек қана крипто IDX мен сауда жасаймыз себебі форекс мен және көрсеткем мысал үшін евро зді суббота воскресенье күндері рынок жабық яғни биржада яғни биржада сіздер сауда жасай алмайсыздар биржада сауда жасай алмайсыздар сондықтан біз биномада немесе басқандай бинарный опциондарда суббота воскресенье күндері сауда жасамаймыз бірақ криптовалюта 24 сағат жеті күн жұмыс істейді любой уақыт суббота воскресенье таңғы сағат бес түнгі үш любой уақытта криптовалютамен бинанс фьючерсімен сіздер сауда жасай аласыздар -та онлайн торговля жасайтын план бар ма конечно бар бірақ менде қазір ютубта 6500 адам и көбісі биноманы біледі бірақ фьючерсіні білмейді биномада смысл жоқ потому что мен қазір сөйлеп болғаннан кейін 20-30 секундтан кейін сіздердің экрандарыңызда пайда болып жатыр бұның барлығы примерно плюс минус біреулерде бір минут задержкамен біреулерде 15 15 секунд задержка яғни ютуб арқылы прямой эфирде биномада сауда жасаудың толқы жоқ өйткені менің ашылған сделкаларым сіздерге бір отыз секундтан бірақ көріне бастайды менен сделка қайталаймын десеңіздер сіздерге уже поздно болады ал мен торговля жасауға болады фьючерс бинанс фьючерс арқылы сауда жасауға болады оған мен қазір көптеген адамдар осыны үйреніп алса и маған просмотр да болады әйтпесе менде қазір эфирде он бес жиырма адам отырады примерно плюс минус там жүз адам болатын но а, это не особо интересно былай айтқанда вот так что а, бірші телефонда не қарай салашы менде че то чат недоступын не болып тұр да так бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз иә тоғыз адам алты орын қалдытак икрпи сот бітті ма брат енді қарайсыз ба қайтесің XRP соты это по чистая спекуляция на самом деле XRP ол бізде болашақта болатын ә, новая финансовая система ә, өте көп адамдар соны монеталарын сатып алып ақша тапқысы келеді бірақ ә, крупный игроктарға ол выгодно емес сот спекуляция арқылы специально адамдарды xrpден қуып жатыр кетіңдер деп бұл бол жерге сенуге болмайды деп бәрі кетіп қалған кезде өте арзан бағада мықты мықты крупный ә, игроктар яғни миллионерлар инвесторлар арзан бағада өздері көбірек қылып сатып алады да ертең бағасы өскен кезде сатып жібереді вот сондықтан ә, егер сіздерге біреу айтса биткоин лохотрон десе болды значит биткоин сатып алу керек адамдарды қорқытады ғой мысалы үшін акцияның бағасы құлайды Ә, биткоин құлайды деп айтып жатқан кезде керісінше олар әтеге бағасын түсіртіп арзан бағада алғысы келіп отырған адамдар ә, сондай спекуляция жасайды спекуляция дегеніміз ә, экономикамен ой айтқанда ойнау мошенничество қараңыздар бізде қазақстанда бір черный бизнесмендер бар олар не істейді олар қантты алдын ала арзан бағамен жан жақтан сатып алады потом барып қанттың бағасы өседі потому что қант енді жоқ дейді и адамдар не істейді мә қант жоқ қазір барып мен қант сатып алып қойым керек дейді де бәрі жүгіріп қант сатып ала бастайды бағасын өсіріп жібереді бағасы өсіп кеткен кезде басында арзан бағамен сатып алған адамдар қантын қымбат бағаға сатып жібереді солай кез мемлекеттің 80% процент халқы біраз ы ә, необразованный не болады көп нәрсені түсінбейді яғни yani, финансовый грамотность кез мемлекеттің 80% процент жоқ ол адамдар алдап алдайды көбісі жаңағыдей ә, қант дефицит қантты барып алып алыңдар тез деген кезде бүкіл адамдар жүгіре кетеді как будто ол қант сендерге бір керек дегн зачем там бес алты елу килограмм қант кімге керек мысалы үшін конкретно елу килограмм қант кондитерларға керек варенье адамдар жасайтын адамдарға керек жай адамдарға елу килограмм қант керек жоқ сөйтіп спекуляция яғни сондай бір спрос создают бәрі жүгіреді арзан бағамен алып қойған адамдар сол қанттарды сатып жіберіп нормально ақша тауып алаы на месте бұл осындай бір теневой бизнесмендер бар біздің мемлекетте ал конкретно біздің мемлекетте сондай спекуляциямен айналысатын органдар жоқ мысалы америкада россияда ондай органдар бар біреулер әтеге бір тыныш қана спрос шығарып ақша таумақшы ғой сондай кезде сондайды болдыртпау кімнің есінде бар ескі ссссровский холодильникті елу мыңнан жүз мыңнан сатып алып жатқандар помните вот ішінде бір металл бар екен сол металлды қытайлар алады екен деп спрос ешкімге керегі жоқ сссср холодильниктарын арзан бағада даже тегін түрде бір адамдар жинап алады бәрінен и потом сондай бір спрос шығара салды бәрі холодильник сатып алуға жүгірді тырысты пытаясь заработать и сол адамдар бүкіл холодильниктарын ешкімге керегі жоқ сср өтірік жаңалық арқылы бәріне сатып жібереді прикиньте бұл спекуляция деп аталады қалай бөліп төлейді ана жерде тұр ғой сілтемесі pay точка каспи точка kz мына сілтеме көрсетіп қояйын осы тұрған сілтемені сіздерге басу керек полностью и сол кезде сіздер төлей аласыздар мына тұрған сілтеме осы сілтемені басқан кезде сіздер автоматически каспиге өтесіздер так Индикаторы тағы да бір оплата түсті уже где то және алты орын болыппа кетті қазір уже бес орын қалды бес орын а, мүмкіншілік болса алып алыңыздар білім әрқашанда окупается осы ұмытпаңыздар индикаторлар туралы айта аласыз ба айта аламын әрине қазір так индикаторлар индикаторы бізде эфир миюздт ашайын көрсетейін индикатор дегеніміз бұл индикаторлар алдын ала бағаның қайда кететінін негізінде айта алады сол үшін қолданады көбісі пример қазір мен сіздерге rsi индикаторын көрсетемін біз қазір кіреміз индикатор деген жерге жазамыз rsi индекс относительной силы натран индикатор бұл индикатор бағаның алдын ала қайда кететінін айта қазір қарап тұрсақ ә, бізде эфириум көріп тұрсыздар ма өсіп ары қарата өсу жолын ақырын ақырын кетіп барады яғни yani, эфиру бізде өсіп барады бірақ индикаторда жоғарғы мына тұрған көк зонаның сыртына шығып барып төмен кетіп барады яғни yani, сатып алушылардың күші азайып бара жатыр деген сөз мына тұрған өсіп бара жатқан кезде индикатор алдын ала бағаның астыға кетіп бара жатқанын көрсетіп тұр яғни yani, бізде міне астыға баға түсті биномада бұны тоже қолдануға болады биномада көбінесе сіздер бұны қолданасыздар он бес минут таймфреймда или бес минут даже пойдет тура солай жұмыс mm. так қазір реальный пример тауып көрейін mm, так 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 а так көріп тұрсыздар бізде баға қайда барады тура солай жүріп отырады бірдей не бізде баға түсіп өсті ма өсет один в один жүреді қада бір біріне ұқсамай қалған кезде мысалы үшін мына ситуация более менее мында бізде баға төмен кетіп барады, мында жоғары кетіп барады яғни алдағы уақытта төмен кетеді деген сөз бізде конечно төмен чуть чуть қана түсті кейде ә, чуть чуть кейде прям вот глобально кетіп қалады Әргізде, әр кезде индикатор просто сіздерге алдын ала қазір ә, сатып алушылардың сатушылардың күші азайып бара жатыр деген сөзді білдіреді міне мына ситуацияны қараңыздар вот идеальный ситуация міне бізде баға төмен кетіп барады ал рса индикаторына керісінше баға жоғары кетіп барады екеуі бір бірінен параллельно емес бұл деп азалады яғни төмен кетіп бара жатқан тренд қазіргі таңда бағасын керісінше үстіе кете бастайды деген сөз егер де осының бойында еще сіздер бір уровень тауып алсаңыздар бізде мен бізде мысалы үшін уровень тұр мында иә мына бағаны мына тұрған жерде бізде уровень бар вот уровень и а, алдында бізде уровень тұр уровеньге төмен түсіп бара жатқан тренд алдағы уақытта уровеньнан жоғары кететіннен бізде осылай rsi кейде осылай сигнал бере алады бес минут таймфреймда біз даже бір сағатқа ашсақ бізде сделкамыз плюс болып жабылады бұл сто процент ситуациялар сол үшін ә, курс алып алғандарыңыз жақсы өйткені кейде мен мысалы үшін сағат төртте басқа жұмыстармен занятпын ал сіздер сағат төртте биномаға кіріп отырсыздар сіздер туып аласыздар мысал о баға қазір астына кетіп барады а индикатор жоғары кетіп бараты значит мына жерде маған қазір жоғары деп сделка ашу керек деген ситуацияны сіздер көріп ақша табасыздар ал мен көрмей қалдым сондықтан тек қана менің сигналдарымды күтіп отыра бермей ә, үйреніп алып өздеріңіз стабильно сауда жасай аласыздар так че то у нас еще rsа индикаторы түсінікті деп ойлаймын и индикаторлар көп мында макд бар бізде тоже четкий сигнал береді а, стахастик бар объемы ба, кстати объемы тоже мына тұрған астындағы объемдар бұлар да сіздерге р определенный сигнал бере алады индикаторлар түрлері көп и олар постоянно жұмыс істейді так к соткамен уровень қалай сазамыз мына тұрған сайт міне trading view аласыңдар да приложениясін жазып аласыңдар жүктеп Store-дан немесе play Market-тен и тура құралдарды қолданып сіздер сауда жасайсыздар анализді трейдинг жасап мысалы үшін эфириум қазір 5 минут ә, евро евроюзд 5 минут и сделканы любой биржада аша аласыздар хоть это бинома хоть это бинанс фьючерсы так волновой анализ элиота жақсы стратегия екен иә дұрыс айтасың ол өте мықты стратегия особенно глобально есе қолданса инвесторлардың барлығы сұраққа акциялар сатып алған кезде акция золото күміс нефть олар постоянно ә, жаңағы сен айтқан Эллиоттың волнасы арқылы анализ жасайды ал бұл стратегияны сен қайдан білесің деген сұрақ саған жазып жіберсең так вебмаы еае он сегізге толмаса вывод шығара ала ма шын айтайын мен бинома бастаған кезде мен жасым он сегізден асып кеткен сондықтан мен когда вебмаnемен пополнение жасап шығарып жүрген кезде мен қарамағанын ол жағын он сегіз керек па керек емес па так что бұл сұраққа мен қазір точно жауап бере алмаймын скорее всего керек жоқ қойдым потому что веbmаnда он сегіз сұраған көрмеппін Так. чек жерін оқисыздар ма оқимыз индикатор индикатор форекс айтшы индикатор азамат саған придется эфирді қазір мен сақтап қоямын жарайды бір екі сағатқа сен қарап көре аласың крипта неге құлап жатыр крипта құлап жатыр потому что бүкіл әлемде қазір бізде кризис давай мен сендерге көрсетейін бір нәрсені кстати беру мәқнасы көрсеттім сіздерге. А мен қазір сіздерге S&P 500, SPX, S&P 500 дегеніміз бұл 500 компанияның ә, қосындысы, іле қайтса бөтіріп. Яғни, капитализациясы 1 миллиард доллардан асатын США, яғни Америка мемлекетінің компаниялары, капитализациясы 1 миллиард доллардан асатын компаниялардың жиынтығы бұл S&P 500. Яғни 500 бұл жерге кока кола кіреді microsoft facebook кәдімгі вот бес компания кіреді былай айтқанда smp 500 ол бізде американың экономикасын көрсетеді енді қазір қараңыздар міне вот январьдың январьдан бастап 2022 мың жиырма бастап бізде smp 500 құлап жатыр өйткені кризис пандемия кезінде америка долларлар шығарды өйткені мемлекетіне ақша беру керек болды халқына яғни пандемияның кесірінен халықта жұмыс жоқ ал халыққа ақша керек америка алады да долларды печатать етіп халыққа ақшаларын таратып береді вот жаңа айттым ғой мен егер кез келген мемлекет валютасын шығара бастаса печатать етіп қазақстан теңгені шығарса россия рубльді шығарса америка долларды шығарса бұл экономикаға өте жаман әсерін тигізеді басында күшті әсер береді соңында жаман әсерін тигізеді и вот енді қарасаңыздар қазір бір күн таймфре ашайық міне бізде S&P 500 қараңыз всегда өсіп отырған постоянно вот екі мың он алтыдан бастап алайықшы жарайды міне ол әрқашанда өсіп отырған мына жылдар құлады 2020 мың февральда өте жаман құлады как раз сол доллар шығарған міне пандемия болды ғой бізде екі мың -да. и қазіргі таңда соғыстың кесірінен тағы да дополнительный расходтар үшін олар тағы да доллар шығаруда яғни америка доллар шығарған кезде бізде S&P 500 акцияларының компаниялардың акцияларының бағасы құлайды бұлардың бағасы құласа басқа компаниялардың акцияларының бағасы құлайды және криптовалюталардың бағасы тоже құлайды яғни smp 500 құлағанның кесірінен бізде артынан биткоин да құлады мен сенің сұрағыңа жауап бере алдым деп ойлаймын так все төрт орын қалды төрт орын и осымен бітті ерасыл мен жаңа айттым ғой егер де сенің жасың он жетіде болмаса 18 сегіз адам адамды тауып ал сол адамның атынан счет толтыр екі жарым теңгеге сол адамның атынан верификация өт и сол адамның шотына бүкіл ақшаңды шығарып ал болды решение бар ғой курсқа жаңа сабақ қосасыздар ма әрине қосамыз мықты мықты сабақтар қосса прям шоке боласыздар так криптовалюта сатып алуға пока что рано қазір әзірше USDT, яғни yani доллар ала беру керек именно биржадағы долларды алдағы уақытта бір фрестен жиналыстан кейін жақсы жаңалықтар шығып жатса басқа криптовалюталар жақсы жаңалықтар шығып жатса мен міндетті түрде инвесторқа айтамын короче ребята бізде бір керемет жаңалық бар біз осында осындай криптовалюталарды аламыз деген кезде сіздердің қолдарыңызда биржада доллар дайын тұру керек сол доллармен аласыздар сатып аласыздар бағасы өседі сатып жібересіздер вот так вот зарабатываете так ноуттың зарядын қоссаңызшы ммын көрініп тұр менде ма менде ноутт зарядкасы обязательно қосылып тұр прямой эфирдемін мен так все достар ладно уақыт бөлгендеріңізге рахмет так нұрғазы спамить етпеңіз шас оқимын Так арбитраж связка туралы ладно хорошо итак бізде в итоге оффлайн курс бізде астана уақытында осы сентябрьдің аяғында болады октябрьдің басында бізде уже алматыда болады онлайн курс бүгін басталады түнгі сағат 11-де онлайн курс басталады бұл соңғы сатылым конкретно осы бағада соңғы сатылым осымен бітті төрт орын қалды бұл курс бағасы қанша ну вот жазылып тұр ғой жиырма мен бағанан бері эфирде не айтып отырмын брат курс қалай өте түсінетін боласыздар обязательно жазамын личкаға күте тұрыңыздар спот спотная торговля хорошо сделаем спот дегеніміз ол просто жай ғана сатып алып спотовый кошелек ол инвест портфель яғни yani, сен криптовалюталарды сатып алдың ба и тиіспейсің болды иә там на будущее болашаққа сен инвестиция жасадың и споттан ол ешқайда кетпейді тұра береді оның бағасы ғана өзгеріп отырады бірақ количество тұра береді яғни yani, егер де сен қазір ә, кардана криптовалютасын 10 штук сатып алсаң спотқа он штук ешқайда кетпейді тұра береді просто оның бағасы постоянно өзгеріп отырады құласа құлайды өссе өседі и все так че тут у нас дальше оффлайн жиырма төрт мың тоғыз жүз емес оффлайн жүз сексен мың теңге болады так все барлықтарыңызға рахмет уақыт бөліп менің вебинарыма қосылғаныңыздарға өте үлкен рахмет очень приятно он екі адам отыр екен қазір зрительде соңына дейін болғандарыңыз үшін сіздерге мың алғыс айтамын өзінше дайындалған ғой көйлек киіп бірдеңке істеп әйтеуір сол соңына дейін өте үлкен рахмет іі көріскенше сау болыңыздар